Атырауда кішкентай қыз баланы белгісіз бағытта алып кетпек болған 42 жастағы ер адам ұсталды. Бүлдіршінді жергілікті тұрғындар құтқарып қалған. Басылымның мәліметінше, оқиға кеше 6 тамызда қала маңындағы Көктем шағын ауданында орын алған. Азық-түлік дүкенінің жанында 42 жастағы азамат кішкентай қыз баланы қолынан жетектеп алып кетпек болған. Алайда шағын ауданда бәрі бір-бірін танитын қырағы тұрғындар бейтаныс азаматты дер кезінде байқап, одан қыз баланы тартып алған. Кейін полиция шақырған. Полиция қызметкерлері дер кезінде оқиға орнына жетіп күдіктіні ұстаған. Қылмыстық кодексінің 121-ші бабы, яғни сексуалды сипаттағы зорлық жасауға оқталу бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып кетті. Бұл адам жергілікті тұрғын емес, ол Атырау қаласына жұмыс істеу үшін келген деп хабар етті Атырау полиция департаментінің баспасөз қызметі. Ассаламу алейкум ағайындар. Короче, Көктем микрорайонында короче, пидапи ұстап отыр, походу. Біреуін ұстап алды, екеу екен, короче. Соны бірешілер көріп қалып, құдай қызды алып жатқан жерінен, соны енді Аллахтың алуы мен әді көріп қалып, не істеп, қуып арттарынан, короче. Біреуін сол жерін ұстап, мына мен істе екінші қашып кетті, соны іздеп жатыр. Ауылда 40 минут бар, в общем.